Ораза ұстаушыларды 3 дәрежелі болады деп түсіндіріледі. 3 дәрежеге бөлінеді екен. Біріншісі ас-саумы саласу дараже. Ас-саумул аль-умум дейді. Бұл жалпы халықтың әдеттегі оразасы. Саумул умум деген жалпы халықтың баршамыздың ұстап жүрген оразамыз. Яғни таңнан кешке дейін ораза шарттарын орындай отырып, ішіп жеуден, шахуаттан тыйылып жүрген ұстап жүрген оразамыз. Тамақ жемейміз, су ішпейміз, шахуаттан тыйыламыз. Демек күндізгіні ораза кезінде, демек барша шарттарын орындап жүрміз. Ал енді бұл бірінші түрі екендігін айтады. Ва саумул хусус екінші түрі, хусус бұл ерекше ораза. Оның мағынасын жете түсініп барып оразаны ұстау. Бұған көзді, құлақты, тілді және барлық адамның мүшелерін Алла Тағала харам еткен нәрселерден тыю. Алла Тағала тыйым салып қойған нәрселерден ораза ұстап жүрсін. Бір кісі келіп сіздің ашуыңызға тиіп жатыр. Бірақ сіз мен оразамын деп өзіңізді сабырлыққа салуыңыз керек. Бір көздің құртын алып, кәдімгі өзіне тартып тұрған, Алла Тағала тыйым салып қойған нәрсе болып тұрса, сол нәрседен мен оразамын деп өзіңізді тыйып ұстап жатсыз. Бірақ ол сіздің оразаны ұстауыңызға, яки болмаса оны бұзылуына әсер етпейді ешқандай да. Бірақ оны сіз ерекшелікпенен оразаны тақуалықпен ұстап жатқаныңыз үшін, сондықтан дараланып тұрған ораза бұл саумын қосыс дейді. Көзді, тілді Алла Тағала бізге нығмет қылып берген адамның дене мүшесін баршасын сол харам тыйылған нәрселерден тыйып ұстағанда саумул хусус деп. Үшінші бір түрінде бұл саумул хусус әл-хусус. Бұл жүрегін, ойын, пікірін барлық жаман сипаттардан, жаман нәрселерден таза ұстап, тек Раббысының ризалығын көздеп, ізгілік жолға өмірін арнау деп түсіндірді.